Өмірге, короче, качок Ернар, достар, қараңыздар, Ернар качок, бірақ слабый нуб, достар. Короче, бүгінгі видеода өздеріңіз біліп тұрған шығарсыздар, достар. Короче, бүгінгі видеода біз өзімізден ема бір зат сатып алдым. Короче, бір зат сатып алдым, достар. Короче, достар, бүгінгі видеоға аяма лайктарыңызды басып отырыңыздар, подписаться етіп кетіңіздер. Қараңыздар, мына жерде үлкен, короче, мықты, короче, мынандай заттар жүр. Мен ема, менің артымнан үйрек жатыр, прикинь. Достар, короче, бүгінгі видеода біз, короче, өзіміз до конца качок мықты болу керек, достар. Короче, мен кіре салғанда бір кіттай бір көзге көрінбейтін бір шыбық болып едім, короче, спичка болып едім. Короче, мына отқа әдемі екен. Короче, спичка болып едім, ондан кішкене ойнап көрейін деп пирон тасып едім, маған миллиард, короче, энергия берді. Сол энергияға кішкене качаться етіп дегендей, достар, 90, короче, күшке дейін көтеріп алдым. Қараңыздар, не деген качок екен. Қазір бар ғой, достар, мына видеоны Дани Крел ағадан көре аласыздар. Давайте, достар, давайте алтау қылайықшы. Все, Дани Крел ағадан көре аласыздар, достар. Короче, осыдан алдын түсірген болатын, достар. Давайте, көретін болсаңыздар, давайте Дани Крел ағаның, короче, каналын ұсынып кетемін. Өте мықты канал, достар, қызықты видеолар көп түсіреді. Давайте кеттік, давайте біз жетейікші мына жаққа. Давай, қараңыздар, смело бара жатқан соң, короче, қараңыздар, маған уже екі бір мың берді, короче, достар. Қазір мынау біздің үйіміз, үйіміз емес, үй дегенде, короче, зат қой. Мына жерде, мынаның артында тағы да мир жасырылған. Қараңыздар, ана жақта мир жазылып тұр. Короче, мен қанша слабый нубпын, қараңыздар. Ернар ютубе ема емес, мына смело апарып бара жатқан соң слабый нуб тұр деп, нуб деп тұр. Короче, достар, қараңыздар, и Ернар ютубе слабый нуб деп тұр, бірақ менде қараңыздар, 50 мықтымын да, бірақ мен слабый нубпын деп тұр. Қалай сонда? Доп дейді, әкең доп, не істеймін допты? Тіліммен апара аламын ғой мен. Үшеу ақ алынады тағы да. Фу, мә, достар, қараңыздар, біз уже келесі затқа өттік. Мыналар жай апарып отыр. Ема, мынау жаман емес, достар, 200-ден бері. Мына жерде ең мықтысы, по идее, мынау сияқты ше, мынау мына жерде тұрған шина сияқты, достар. Короче, осы деп ойлаймын енді. Қане, алам ба, апара аламын ба? Неше алдым? Алтау болған соң сразу. Ема, алтау болмайды, мә, бесеу де болмайды, төртеу де болмайды, достар. Ема, достар, біреуін смело апарар екенмін, бірақ біреуін ғана смело апарамын, достар, қалғанын апара алмаймын. Қараңыздар, все, қанша береді? Ема, 752 береді ғой, жемең көп қой, достар. Давайте кеттік. Мынада промокодтар болса, комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Мен, короче, промокодтар жазып бердім, бірақ менде істемеді. Все, алтауын смело апарасың ғой. Қараңыздар, алтауын смело апарып жатқан соң, просто шөлдеп тұрмын да, достар, шөлдеп тұрмын да, кішкене су болғанда смело апарып тастасаң ғой. Все, кеттік, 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 кеттік. Су жоқ та, достар, просто шөлдеп тұрмын да, сосын смело апарып тастасаң. Короче, все, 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 бүйтіп, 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 екі жаққа жүріп жүріп, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Ема, все, бізде уже төрт күн бар. Давайте, тағы да нелер бар мына жақта? Все, көрейікші. Мына адамдарды қараңыздар, өте мықты болып кеткен. Қараңыздар, мен десе, бірақ мықтымын, качокпын мен. Короче, мына жерде бір гантель ма, сондай бір зат бар екен. Мынау не? Мынау не? Белла дей ма, не? Фу, түсінбедім. Короче, алтау, алтауын смело апарасың ғой. Короче, давайте мынаны да алып алайық. Гилда ма, гил ма, сондай, иә, гиревик деген, короче, гиря дейді ғой. Короче, все, достар, қараңыздар, ема, апарып бара жатқан соң, короче, мә, по идее, маған гиря ауыр болып тұрған сияқты. Гирді алып тастайықшы. Қане, не мынау? Смело апарып бара жатыр ғой. Ема, мен апара алмай. Жоқ, достар, менде гиря бар. Одан соң, короче, тағы да бір, тағы да бутылка ма, сондай бір зат бар, достар. Соның үшін мен қиналып бара жатырмын ба? Давайте гирді тастайықшы, че то қатты қиналып кеттім, достар. Қатты қинамай ақ қойшы, көтімізді қинап әкесін. Осы, все, бізде енді қанша бар? Жеті, 700 энергия бар. Давайте, слабый нубпыз біз әлі. Давайте ең мықты нубқа жеткізіп тастайық. Давайте ең ауырын көтерейікші, смело ғой. Мынау көтерілмейді. Давайте ең ауыр, по идее, осы сияқты. Давайте көтерейік. Ема, 270-тен алады ғой. Давайте, ема, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, а так что 100 ғой, достар. Короче, ема, мен просто нубқа айналып кеттім, прикиньте, мен просто нубқа айналып кеттім слабый нубтан. Че, не мынау? Түсінбедім, достар, түсінбедім. Пофиг, достар, давайте. Мә, слабый нубтан сразу ондайға айналып кету деген, достар, қиын, достар. Қараңыздар, күш деген, я, тасып тұр ғой, тасып тұр. Сразу нубқа айналып кеткен соң, мына гейм деген, фу, е, смело апарып соң, короче, кеттік. Герді тастық та, кеттік біз. Шина ғой, шина, шина, шина десе, шина ғой, кеттік. Все, достар, біз шинаны смело апаратын сияқтымыз, қараңыздар, өйткені біз уже нуб, тағы да 112 бізде. А, жоқ, алтауын апара алмаймын. Бесеуін, бесеуін ғана апара аламын ба? Төртті апарамын, смело апаратын шығармын. Все, үшті қиналып қиналып апарып жатырмын. Енді кішкене тамақ жемеген соң ғой енді, достар, тамақ жемен, тамақ бермейді, сразу кіргізіп жіберсе деп, кішкене бургер, анау мынау дегенде беру жоқ та бұларда. 752, достар, промокод бар ма екен, достар, комментарий жазып кетіңіздер. 1500, 1500, одан соң қалай еді? Лайкема не найден дейді. Қой, жазбай ақ қойшы, не істейміз код жазып? Бірақ жақсы кодтар да мыналар, достар, істесе мықты. Все, бізде уже нуб. Давайте, а мен энергия бар, достар, давайте мен энергия көп жинайыншы. Ё, достар, энергия че то аз болып тұр менде, достар. Төртеуін апара алмаймын, қиын. Все, и үшеуін апара алатын едік қой. Все, достар, давайте энергия жинамайын тағы да, одан соң видеоны қосатын боламын. Қараңыздар, мен короче, сендер не қылмаңдар, күшті. Қараңыздар, достар, тасып бара жатыр ғой, тасып бара жатыр ғой. Все, давайте мен кішкене жинайын, одан соң видеоны қосамын, достар. Достар, менде қазір 10 000 энергия, достар. И қазір мен жалғыз емеспін, мен қасымда, достар, қазір көресіздер, көресіздер, кім? Әлбетте, ешкім. Достар, сіздер айтып жатқан шығарсыздар, сенің уткаң қаяқта деп. Же, достар, мен уткам жоғалып кетті, білмеймін, неғып жоғалып кеткен. Ана робокс деген қой, сата алмай кеттік. Ең мықтысына барайықшы, әкесіне. Все, давайте, кеттік. Давай, 300. А, міне, уткам келді, наконец. Утка хорош. Все, давайте, бізде 115, 116, ема, достар, давайте мықты качать етіп жатқан соң, короче, 7000 бар әлі бізде, достар. 7000 бар. Смело качать ете бересің ғой, короче. Бізде әлі 7000, 5000 бар, ема, смело ғой, достар, қараңыздар. Уже 127 ғой. Ема, 130, 131, 132, 133, 134, 135, короче, ема, жаман дамып жатқан, короче. Все, қараңыздар, күш деген жетеді ғой. Давайте мынаны апарайықшы енді. Давайте төртеуін смело апарамын ба? Үшеу, кішкене былай жүрейікші. И мына шашуға болмай ма? Төртеуін апара аламын ба? Ема, смело ғой. Бесеу ше? Ема, достар, смело апарып бара жатқан соң, короче, ема, нуб десе нуб екен ғой, қараңыздар. Ема, смело итеріп бара жатқан соң ғой, бесеу десе бесеу, достар. Мә, ема, 3000 жиналған соң сразу кеттік. Давайте мынаны аша аламын ба мен? 137 ғой уже менде, нубпын тағы да дегендей, достар. Мына ойында про, анау мынау дегендей бар ма өзі? Е, мынауың деген түк емес қой. Мынау, достар, анау Маша и Медведьте, короче, Маша да бір зат жейді ғой, соған ұқсап кетер екен кішкене енді. Все, мен алдымда, көз алдымда фри тұр. Фри ма, не мынау? Картошка фри дейді. А, фри. Үшеуін апара аламын ба? Екеу, екеу дейші. Жоқ, күте тұрыңыздар, кішкене баг болып қалды. Все, тағы да апара алмаймын ба, не? Ема, не соншалықты нубпын ба, не, апара алмайтын біреуін? Ема, нуб десе нуб екен ғой, достар. Біреуін апара алмай жатқаным қайтеді, қайтеді мынауың, қайтеді? Суши апарамын, достар, суши. Сушиді де апара алмайды демеші. Ема, достар, мына жағы уже қиын. Жегенде оңай, бірақ көтеру қиын екен. Қой, тастайық та, кеттік, жаттығу жасайық. Менде қаще кішкене энергия бар, давайте соны құртайық. Энергияны құртып, кішкене ақша дегендей, күш дегендей. Все, 400. Ема, уже қараңыздар, че то басқаша көтеріп жатырмын, қараңыздар. Мә, мә, качоксың ғой, короче, качок нубсың ғой, качок нуб. Все, жетпейді ақша, кеттік. Давайте тағы да не ала аламыз біз? Сен ала аламын ба? Кеттік. Өй, смело ғой. Все, давайте, бесеу и алтау. Все, и алтыншы алынбай ма, не? Жоқ, алтыншы алынбайды, достар, алтыншы уже алынбайды. Ема, смело көтеріп бара жатқан соң, қараңыздар. Мә, мынандай качоксың ғой, короче, қараңыздар, денем деген жыртылып бара жатыр, киімім деген жоқ қой, достар, қараңыздар. Ойбай, ойбай, мә, 1000-нан береді ғой мынаған. Базар жоқ, достар, базар нет. Күте тұршы, е, качок, ке, паразан бар ма деп па. Суши апарайықшы, достар, суши. Достар, тамақ жеп отқан болсаңыздар, ас болсын, достар. Короче, жүрсе, әкеңнің баласы. Все, екеу еш болмаса, біреу апаршы. Біреуді жай апарып жатыр, достар. Не деген супер нуб, достар, супер десе, супер деп қой. Мә, біз ана уровеньде қалай жүреміз, достар? Тағы да уровень бар сияқты, қарасаңыздаршы, уже мына жерде көрсетіп тұр. Мынау 2 мың береді уже. Ар жағында уровень бар ма, достар? Қане, көрейікші. Ема, неше уровень бар ғой мына жақта? Мына түрмен қалай өтемін анда? Ема, достар, қинал деп тұр ғой маған. Ух, отырамыз, тұрамыз, отырамыз, тұрамыз, отырамыз, тұрамыз, у, жаттығамыз. Достар, короче, қараңыздар, мен, короче, какой то сильный нуб деген біреуге ауысып кеттім. Одан қараңыздар, менде 191 тағы да, короче, мен бірақ екі сушиді жай апарамын. Қараңыздар, мысалы, бір сушиді алдым. Қанша бір суши? Міне, қараңыздар, екінші суши алдым. Бізге фриға әлі 2 километр бар. Қараңыздар, екі суши жай апарамын. Қараңыздар, менде қазірше 300 ғана бар. Маған, по идее, 200-ге жеткенде ғана фриді апара алатын сияқтымын ше, по идее. Достар, қараңыздар, давайте кеттік, 200-ге жетейік. Давайте, мына сушиді қараңыздар, қалай апарып бара жатыр. Базар жоқ, достар. Давайте қазір біз сондайға жетейік. Кеттік, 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 жүгірейік, жүгірейік. Все, мынаны алайық, кеттік. Давай, давай, давай. 700-ден алады, қараңыздар, почти 1000 доллар. Все, бізде ақша бітті. Ема, әлі бітіпті. Все, 97 болды. Қараңыздар, тағы да бізге төрт, бесеуін алып тастау керек. Мынаның бесеуін алсайыншы. Все, мынадан бесеу аламыз. Все, кеттік, достар, давайте. Бізде уже сода екен ғой мынау. Сода бесеу бар қазір, күтіңіздер. Сода бесеуді аламыз қазір, 5000 аламыз. Одан соң, короче, 2000-ға, 200-ге жетеміз. 200-ге жеткеннен соң, короче, сушидің барлығын ала алатын сияқтымыз, достар. Короче, өйткені мен қазір сильный нуб болып тұрмын. Ал 200-ге жеткенде сонда біз қаншалықты нуб боламыз, достар? Давайте көрейік, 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 көрейік. Все, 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 менде әлі энергия жетеді, достар. Қараңыздар, массивный нуб дейді, массивный нуб дейді. Қараңыздар, мен массивный нуб дейді. Мә, осындай түрмен массивный нуб болып тұрғанын айтамын да. Кеттік, достар, мен сразу фриға кеттім, фри деген затқа. Фри, достар, фриді кім жақсы көреді? Давайте, комментарий жазып кетіңдер. Е, маған фриді смело апарып барады ғой. Қарасаңыздаршы, фриді смело апарсам, демек, сушиді, суши не болады, достар? Суши, мә, 3000 береді. Жақсы, достар. Все, давайте суши апарайықшы. Қанекей, нешеуін апара аламын, достар, мен? Анау қандай нуб, достар, че то қатты апарып бара жатыр ғой. Хватит суши. Все, бесеуінен төртеуін қалдырайық, үшеуін қалдырайық даже. Все, тағы да төртеу алайық. Даже бесеу алуға бола ма? Бесеу алуға болады, по идее. Бесеу көп болып кететін сияқты ше. Все, төртеу қалдырдым мен, достар. Қараңыздар, төртеу апара аламын ба? Мә, достар, жай апарып жатырмын, бірақ апара аламын, достар. Қараңыздар, апарып жатырмын, қараң, ема, жай бара жатқан соң, короче, апара алмай жатырмын төртеу сушиді. Бағана апара алатын сияқтымын, қараңыздар, түк апара алмай жатырмын. Ема, достар, ема, әлі бара жатырмын. Финиш әлі алда. Slow motion ғой, достар, қараңыздар, slow motion. Все, наконец то массивный нуб дегенге ауыстым мен. Қараңыздар, и менде 11 000 бар. Йоху, опана, осылай көтереміз. Ё-моё, бітіп қалды. Короче, достар, қараңыздар, мен детская лапша болып кеттім. Қараңыздар, лапша болып кеткен соң, короче, детская лапша дейді ғой, достар. Қараңыздар, детская лапша болып кеттім. Қараңыздар, давайте, детская лапша, по идее, өте көп болу керек. Давайте біз индукты көтерейік. Ема, индукты смело апарып жатқансың ғой, неме бағана апармаған? Қараңыздар, индукты алып бара жатырмын смело. Е, кете, мынау бір зат тасып жүр, ақша бермейді ғой, түсінбейсің ба, брат? Кет, мені апаршы, кеттік, жүр. А, мына ақша береді, айтпақшы. Е, достар, все, мен детская лапшамын ғой, короче, детская лапша. Йоу, все, мынаны екеу қылайық. Все, алып қойдым. Давайте екі. Ей, мен отырып алдым. Е, бар, неге апаршы сені? Ей, давай, давай, финишқа апар, давай. Мә, пирогтан үшеу алмаппын. Ту, ё-моё, ема, тегін смело барған соң ғой. Йоу, достар, осылай пайдаланып алу керек қой, достар. Қараңыздар, Кім осылай пайдаланады, комментарийға жазыңыздар. Короче, отырып алсын анаған, мә, анадан көбірек алып алу керек ше, по идее. Все, 13-ті көтереміз. Е, брат, тағы да келдің ба? Давай, өтіп кетпей тұршы, кішкене көбейтіп жатырмын. Все, қаш, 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 қаш. Мына индукты алайын, индукты алайын. Көтересің, жарай ма? Давай, давай, давай. Қайда орындығың, қайда? Әкел, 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 әкел. Брат, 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 қайдасың? Все, отсай. Отпадың ғой сен, шынды от. Давай, финишқа жүгір. Осы салабай, осы, осы салабай, от, жүгірейік. Молодец, эй, хороший, жаным. Нұрасыл дейді, достар, қараңыздар. Нұрасыл 700, 577 дейді, қараңыздар. Ананы әкелсе енді, е, соған да ерініп, ұятсыз. Е, давай, достар, апарып тастайық. Все, е, достар, 20 000 бар, короче. Е, брат, кетпе, давай, короче, анадан тағы да төрт бесеу апарып тастайық. Короче, зарплатаңды беремін ғой, 500. Все, понял? Давай, кішкене жаттығу жасап, анау мынау дегендей. Давай, достар, короче, ема, ананы пайдаланып жатқансың ғой, смело. Достар, короче, ананы пайдаланып жатқансың ғой. Достар, тағы да келсін, достар, тағы да келсін. Қазір тағы да пайдаланамыз смело, достар, смело пайдаланасың ғой, короче, ема, достар. Е, брат, қайдасың? Не қылса ше, айтып қоясың, зарплатаңды төлеймін. Ема, достар, ананы пайдаланып алғансың. Короче, осылай болу керек қой, достар. Все, 100, менде ақша қалмады. Все, кеттік. Ақша дегенде анау зат қой, энергия. Все, е, брат, қайдасың? Келсей, ей. Давайте, достар, мен анау тұрған, алдымда тұрған затты давайте ашайықшы. Ар жаққа қарай бару керек уже маған. Детская лапша деп тұр. Давайте алайық. Аллам ба, достар, комментарийға жазып кетіңіздер, қалай ойлайсыздар? Все, достар, аллам ба? Ема, смело ғой, достар, смело, просто смело. Давайте, мына жерде че то игровой заттар дейді. Все, достар, давайте тағы да кішкене апарайын. Мә, маған уже нелер беріп жатыр? Аты не еді, футбольный ойнайтын зат бар екен, достар. Ей, давай, давай. Мә, біреуін апарады ғой, е мое. Закончить дейді. Давайте, аяқташы. Мә, ана, брат, қайдасың, айтшы? Ей, брат, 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 қайдасың? Помоги. Мә, ананы айтамын да, кетіп қалған. Кеше әдемі көмектесіп жатыр едім ғой, достар, қараңыздар, тастап кетеді ғой енді. Мына апара алмаймын ба? Апара алмаймын дейші, түк жылжып отқан жоқ қой, достар, қараңыздар. Все, оны тастайық, мынаған барайықшы. Давайте, кішкене осыны апарайыншы. Давай, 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 давай. Апара алмаймын ба? Жылжыттым, достар, қараңыздар, кішкене жылжыттым. Жоқ, апара алмаймын, достар. Давайте мынаны көрейік, достар, мынаны көрейік. Ей, жоқ, мә, достар, детский лапша мына жерге арналмаған екен ғой. Мен онда қалай бағана плитаны апардым? Түк түсініксіз. Мә, мына апару деген жаман қиын ғой. Мә, достар, жаман қиын болайын деп тұр бізге ше. Детский лапша деген мына біреуін зорға апарады. Ема, достар, пайды ішемін. Мынадан 5000 алғанша, ана жерден 5000-ді бесеуін алып апарған жақсы сияқты ше. Ода тез барасың, короче. Қараңыздар, давайте сол жерге барайық біз. Достар, қараңыздар, мен келесі уровеньға көтердім. Одан соң келесі уровень бізде слабая лапша дейді. Слабая лапша дейді. Сонда мен слабый деп тұрмын. Қалай слабый лапша деп тұр? Қай айтып жатқан көтін айырамын, достар. Короче, қараңыздар, мен қазір осы уровеньнен дальше өте берсем, уже, достар, бұл уровень қиналып бастай береді. Қараңыздар, уже даже мен мынаны таси алмай жатырмын. Қараңыздар, мынаны өткен сайын басқа уровеньдер көп бола береді, достар. Осы ойынды даже аяқтап тастауым мүмкін осы жерден. Одан достар, жалғастыр десеңіздер, жалғастырамын. Достар, кодтар жазу керек еді маған ше, достар, кішкене кодтар жазып дегендей. Достар, давайте, менде 602 энергия, 352. Достар, давайте, маған қазір 400-ге жетіп, слабая лапша емес, мықты лапша болу керек маған. Короче, достар, слабый лапша слишком слабый. Достар, давайте, келесі уровеньға жетейік. Давайте, давайте, достар, сіздер лайктарыңызды басып отырыңыздар. Достар, екеу, үшеу алдым, достар. Үшеу, үшеу көп па, не? Екі че то, достар, болады, екі болады, достар. Давайте, одан соң, достар, мына жерде телепорт жасауға болады, одан соң пет жасауға болады. Давайте, кеттік. Жүгір, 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 жүгір. Бізде екеу бар, екеуінен қанша береді? Все, қанша бересің, брат, қанша бересің? Мә, 6000 берді, достар, 6,5 мың берді, 6,5 мың, нормально, ойбай. Все, телепорт дейді, зона гейм, пище зона дейді. Ема, достар, телепорт жасауға болады, прикиньте. Мә, мә, пища зона дейді. И бізге зона аркада дейді, начать зону деп болса, короче, бара бересің ғой, достар. Қараңыздар, уже менің денем қандай, басында қандай жоқ болып кетіп еді. Қараңыздар, мә, қандай не деген красавчикпін, айтыңыздаршы. Қараңыздар, начать зонаға барсақ болады. Қараңыздар, әлі мен өтейін десем, нешеуі бар, қараңыздар. Мына өте берсең, бітпейді, қарасаңыздаршы. Кухня мухня а, бітеді екен, бітеді, бірақ ең соңында ең өте қиын, достар, ең соңы өте қиын. Қараңыздар, көптеген заттар көбейе береді, до конца көбейеді, достар. Анау деген қанша қиын болып, қиын бола береді. Қараңыздар, мынау, мынау менің алдымда қандай болып тұр, қараңыздар, жоқ болып кеткен ғой. Бағана мен оның алдында жоқ болып кеткен. Мынаны қараңыздар, түк жоқ қой менің алдымда. Все, мен не істедім? Оны теуіп жібердім ба? Все, давайте кішкене тағы да энергия көтерейік. Бізде слабая лапша маған керек емес, маған сильная лапша керек, короче. Все, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 деп санамақ санай саламын, короче. Все, бізде уже, короче, бізде болды. Все, достар, ақша бітті, ақша, энергия бітті, достар. Давайте, достар, достарға мән бермейміз. Давайте мен мынаның барлығын аламын ғой, смело ғой, достар. Қараңыздар, алтауын алдым. Одан соң давайте резиновый утка дейді, утканы смело алтауын алдым. Туалет, туалеттің смело алтауын аласың ғой, достар. Все, алтауы дайын. Қараңыздар, осыдан барлығын, уровеньнен мынаның бәрін өтеміз, қанша ақша жинайтынын көреміз. Ема, мынаның бәрін жай өтіп жатқаным қалай? Ұят қой, достар, бағана мен смело өтіп жатырмын. Все, достар, қараңыздар, бізге қанша береді деп ойлайсыздар? Бізге 2000 ғана. Фу, достар, 2000, даже мен бір уровеньде өтемін ғой. Давайте, мына жер бізде, короче, давайте осы жерден нешеу алады екен? Все, достар, кеттік. Бас жақта бізде мынау кішкентай ғой менің алдымда, көріп тұрсыздар ма? Давайте мынандай бір затты алайық. И бізге тағы да кішкене гирді алайық, алтауын алайық смело. Достар, қараңыздар, смело бара жатқан соң ғой. И бізде шарик доп дейді. Все, допты алдым, үшеуін алдым, достар, даже. Все, енді бізге тағы да мынандай зат алсақ болады. Қараңыздар, хватает, короче, сондай зат қой, вес ма, сондай. Все, алтауын алдым. Все, кеттік, достар. Шинаға күшім жетпейтінін көріп тұрғанын біліп тұрасыздар, достар. Мынау тұрған шинаға күшім жетпейді. Қараңыздар, мен төртеуін апарып бара жатқан соң, короче, смело апарасың ғой, достар. Давайте смело лайктарыңызды басыңыздар, мен де смело түсіре беремін, достар. Давай, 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 давай. Йо, біз өттік, енді артымыздағы заттар өту керек. Все, смело, достар. Қараңыздар, бұл жерде бізде 10 000 берді. Тағы да мен ананы апаруға болатын еді, бірақ қой, достар, оны апармаймыз. Давайте мына өткен испытанияларды көріп жатырмын, достар, мен. Короче, ең қиын жер осы жер ғой, достар. Короче, осы жер 190 рет қиналдым. Давайте, достар, мен мына курицаны апарайыншы, әкесін. Бұл курица индей ма, сондай бір зат қой. Все, екеуін алдық, үшеуін даже алдық, төртеуін даже алдық, үшеу алдық. Мә, үшеуден артық алынбай ма, не? Мынау деген төртеу, бесеу алына ма десем, қой, күшім жетпейді. Артынан тағы да тышып қойып жүріп, ё, достар, ұят ұят болып қалмасын. Все, бізде осыдан өткен соң ар жаққа қарай өзі тағы да өзіміздің зонамыз уже. Қараңыздар, бізге қанша береді деп ойлайсыздар? 5000 береді ғой, короче, 20 000 бар, достар. Давайте до конца көтеріп тастайық рейтингді, рейтингді до конца көтеріп тастайық. Қазір менде де 20 000 болса, демек, мен қазір, е, брат, гигантым сол. Ема, мына гигант смело көтеріп бара жатыр ғой. Демек, бізге сондай вес керек қой. Давайте, достар, кішкене гель, мынандай ауыр зат көтерейік. Все, ё, көтеріп отқан соң, жинақса, почти бізде 2000 зат қой. Қараңыздар, 69, и все, 70, 71, 72, 73, 74. Давайте, достар, 1000 подписчикке жетейік. Давайте осы жылы, давайте 1000 подписчикке жетейік, достар. Все, менде 370, достар. Бізде, по идее, бүгінгі видеоны осы жерден аяқтайтын сияқтымын, достар. Бүгінгі видео ұнаған болса, лайктарыңызды басыңыздар. Қараңыздар, мен қандай качокпын, ойбай, ойбай, достар. Давайте, достар, лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар. Короче, видеоның басында айтқандай, даникаға тіркеліп кетіңіздер. Давайте, видеоны өте қатты қызықты түсірді. Роблокс тағы да, тағы да, аты не еді, анау GTA 5 түсіреді, достар. Жақсы және өте қызықты, достар. Давайте лайктарыңызды басып кетіңіздер. Давайте, достар, сау болыңыздар.